Ақжол Қазақстан демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалының қолдауымен жүзеге асқан жақсылыққа жол бастар жобасы көптеген игі істерді қолға алып келеді. Қаламыздағы Көкшетау көшесіне жиналған студент жастар тыл және еңбек ардагері Любовь Плетневаның үйінің айналасына тазалық жұмыстарын жүргізді. Бүгінде ерікті топ ардагерлер мен қариялардың үйіне барып, жан-жақты көмек көрсетуді тұрақты түрде жүргізуді дәстүрге айналдырып келеді. Біз группаларымызбен жиналып, еңбек ардагерінің ауласын жинастырып жатырмыз. Осы қазан айы қайырымдылық айы болған соң, біз әлі де тоқтамаймыз. Осылай әр ауланы жинап, ардагерлер ата-әжелерімізге көмектесіп, осылай ісімізді жалғастыра береміз. Енді зұлмат заман болмасын деген тыл және еңбек ардагері Любовь Плетневаның акцияға үн қосқан жастарға айтар алғысы шексіз. 80-нің сеңгірінен асқан кейуана, сом соғыс жылдарында әртүрлі жұмыстарға араласып, бар еңбек жолын пошта саласына арнаған. Акция барысында белсенді топ мүшелері қазыналық қарттың жағдайын білді. Батасында алды. Я знаю вот их, вот они в прошлый год. Қандай мәселеде болсын, Ақжол партиясы белсенділік танытып келеді. Алғысым шексіз. Белсенді жастарыма оқуда озат, жарқын болашақ тілеймін. Қайырымдылық айының құрметіне ерікті жастар қаладағы бірнеше қарияның үйіне барып, қолғабыс етуді мақсат етіп отыр. Олар үлкендерге әрдайым қол ұшын беріп, қамқорлық жасау әр адамның басты міндеті деген пікірде. Ақбота Болатқызы, Мерболат Шағипаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.